Баршаңызға ассалаумалейкум, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді, ерекше ыстық тағам дайындайтын боламыз. Міндетті түрде осы ыстық тағамды бүгін дайындап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Және де видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Ең бірінші ыдысымызға жылы суымызды құямыз, үстіне 1 шай қасық тұз саламыз, 1 жұмыртқа саламыз. Енді шанышқымыздың көмегімен жақсылап тұрып араластырып аламыз. Келесі кезекте күнбағыс майын, яғни сұйық майымызды құйып, қайтадан араластырамыз. Енді алдын ала електен өткізіп алған ұнымызды аз мөлшерден сала отырып, осылайынан міне қамырымызды араластырамыз. Ең басында шанышқымен араластырсаңыздар болады. Одан қамырымыз қоюланғаннан кейін қолымыздың көмегімен қамырымызды илеп аламыз. Бізде қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр пайда болуы керек. Қамырымыздың июі қанғанға дейін бетін жауып, яғни тындырып қоямыз. Енді кастрюль ыдысымызға күнбағыс майымызды құямыз. Майымыз ысығаннан кейін етімізді саламыз. Кез келген ет қолдансаңыздар болады, сиыр етін немесе қой етін. Мен қой етін қолданып жатырмын. Және де осылай үлкен етіп турап алдым. Енді қақпағын ашық күйінде максималды оттың қызуында қуырып аламыз. Дәміне қарай тұз және де қара бұрыш саламыз. Бізде етіміз сарғайғанға дейін шамамен 5-7 минут шамасында осылай араластырып қуырып аламыз. Беті ашық болады оған дейін. Енді біз алдын ала мен барлық қоспамызды турап алдым. Қызанақ, сарымсақ және де пиязымызды саламыз. Қайтадан барлығын жақсылап араластыра отырып, осылай шамамен 4-5 минуттай қуыратын боламыз. Енді үстіне біз орам жапырағымызды саламыз. Орам жапырақты алдын ала турап алдым. Осындай ұзынша етіп шіңішке қылдырып турайсыздар. Салып барлығын жақсылап араластырамыз. Одан кейін үстіне бізде осы етіміз бен орам жапырағымыз толықтай жауып тұратындай мөлшерде су құямыз. Мен салқын су құйдым. Одан кейін бетін жауып, қайнағанға дейін максималды отта ұстайсыздар. Одан кейін қайнағаннан кейін баяу отта 30-40 минут шамасында пісіреміз. Етіңіздің жұмсақтығына байланысты көресіздер. Етіміз толыққанды жұмсарғанға дейін пісіруіміз керек болады. Біз енді ол уақытқа дейін қамырмен жұмыс жасайтын боламыз. Біз қамырымызды жұқа етіп жаюымыз керек. Ең біріншілі құраған сеуіп алып, қамырды ортаңғы бөлігіне қарай жинақтап аламыз. Одан кейін оқтауымыздың көмегімен қамырымызды жаюға кірісеміз. Қамыр қатты қалың болған керек емес, бізде жұқа қамыр болу керек. Міне осындай жұқалықта қамыр жаясыздар. Енді күнбағыс майын құямыз, яғни сұйық майымызды. Осылай кисточканың көмегімен жағып шығамыз. Немесе кисточка болмаған жағдайда осылайна міне қамырды жабу арқылы, бірінің үстіне бірін қою арқылы толықтай сұйық майымызды жағып шықсақ болады. Енді қамырымыздың үстіне ұсақтап туралған аскөк себеміз. Аскөк болмаған жағдайда ақ желкенде себуге болады. Өздеріңізге қайсысы ұнайды, соны қолдана берсеңіздер болады. Енді қамырымызды 4 бұрышты етіп кесу керек боламыз. Ол үшін ең бірінші осылай ұзынша етіп кесіп аласыздар. Одан кейін көлденеңінен міне осылайынан 4 бұрыш қылдырып кесеміз. Енді біз қазір формасын жасауға кірісеміз. Шеткі жақ бөлігінен бастап отырып, осылай міне айналдырып шығамыз. Қазір келесін тағы да көрсетейін. Міне шеткі жақ бұрышынан бастап айналдырып шығасыздар. Тура осы әдіспен барлық қамырымызды жасап шығамыз. Енді осы қамырларымыздың барлығын қазір кастрюлеміздің үстіне орналастырып шығуымыз керек болады. Бізде көріп тұрғандай орам жапырақ пен ет барлық суды тартып алған екен. Қазір үстінен аз мөлшерде тағы да су құямыз. Су бізде қамырмен бірдей болып тұратындай болуы керек. Қазір сізге құйып көрсетемін. Міне осынша көлемде су болуы керек. Енді қазір барлық қамырымызды орналастырып шығамыз. Қамырымызды толыққанды орналастырып шыққаннан кейін су қайнағаннан бастап максималды оттың қызуында 10 минут шамасында пісіреміз. 10 минуттан артық ұстамайсыздар, өйткені қамырымыз езіліп кетуі мүмкін. Міне біздің тағамымыз дайын болды. Енді әдемілеп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Егер сіздерге видео ұнаған болса, міндетті түрде каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сол кезде каналыма шыққан рецепті ең алғаш болып көретін боласыздар. Өте дәмді ыстық тағам, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Келесі кездескенше.